Елімізде ауруларды басқару бағдарламасы қолға алына бастады. Денсаулық сақтау саласын дамытудың 2016-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асқан пилоттық жоба әзірге 7 аймақтың 23 медициналық ұйымдарына енгізілген. Бұл туралы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінде өткен жиында айтылды. Бағдарлама артериалдық гипертензия, созылмалы жүрек кемістігі және қант диабетіне шалдыққан науқастармен жұмыс барысында жүзеге асырылады. Қанатқақты жоба 2019 жылға дейін еліміздің барлық аймақтарында қолданысқа енгізілмек. Алғашқы медициналық көмек барлық жерде қамтамасыз етілген. Алғашқы медициналық көмектің қызмет көрсету қағидаты оған дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсыныстары негізінде халықтың әртүрлі елдердің халықаралық тәжірибесінің негізінде отбасылық медицина енгізілді. Отбасылық медицинада білесіздер, бірінші болып мына медицина саласына әлеуметтік қызметкер деген маман енді, психологтар мамандар енді.